елде бейбіт алыстарды ұйымдастыру және өткізу тәртібі туралы заң жобасын бүгін мәжіліс депутаттары бірінші оқылымда мақылдады. басты қағида митингі ұйымдастырушылары мемлекеттен рұқсат алмай ескертумен шектеледі үкімет ұсынған құжатқа депутаттар тарапынан елеулі өзгерістер де енгізілді алғашқысы өткізу орындарына қатысты жергілікті әкімдіктер арнайы белгіленген орындардың қайсысы қай уақытта бос екендігін ақпараттық сайттарында көрсетіп отыруға міндеттелмек сонымен қатар депутаттар бейбіт жиын өткізу туралы хабардар ету мерзіміне ерекше назар аударды олардың пікірінше үкіметтік нұсқада ұсынылған он бес күндік мерзім қысқартылуға тиіс қолданыстағы заңда рұқсат алу мерзімі он күн құжатта бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңның нормаларын қайталайтын тұстары да бар ол да екінші оқылымға дейін пысықталатын болды осы бейбіт жиындарды ұйымдастыру және өткізу тәртібіне мәжілісте енгізілген өзгерістер ең, ең алдымен мемлекеттік органдардың халықпен байланысын күшейтуге ықпал етеді ол біріншіден ал екіншіден азаматтардың кез келген мәселені ашық және еркін жеткізуіне мүмкіндік береді